Мен дәл қазір сіздерге біздің алғашқы кейіпкерімізді таныстырым келеді. Дәл қазір зум арқылы біз байланысқа шықсақ дейміз. Ал ол кейіпкер кім десеңіздер, параспортшы Ақназар Мүтәліпов. Бурабай көлін жүзіп өтті. Міне дәл осындай ақпаратты естіп әлеуметтік желіде қанша көрермен жігерленіп Ақназарға өзінің жылы-жылы тілектерін жаудырып, жарайсың, тамаша, дәл осындай ерлік былайша айтқан кезде осы уақытқа дейін ешкімнің қолынан келмеген. Енді айта кетейік, қымбатты көрермендер, апаттың салдарынан қол мен аяғынан айырылған жас спортшы 2,5 шақырымды бағындырды. Жігер мықты Ақназармен біз де байланысқа шыққымыз келді. Ақназардың біз қоятын сұрақтарға, сауалдарға жауабын тыңдағымыз келді. Ендеше әріптестер, мүмкіндік болса дәл қазір Ақназарды қосайық. Ақназар, ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Таң нұрлы болсын. Өзіңізбен байланысқа шыққанымызға қуаныштымыз. Қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Енді Ақназар мырза, барша дүйім жұртты таң қалдырып жатырсыз. Бурабай көлін жүзіп өткен параспортшы Ақназар мырза деп біз әлеуметтік желден өзіңіздің дәл осы бағындырған белесіңіз жайлы естіп көріп жатырмыз. Жалпы осы су спортына деген қызығушылығыңыз қай жастан басталды? Так, қызығу суға негізі бұрын қол аяғым болғанда да жүзіп білетінмін. Сол кезде қызығатынмын. Кейінірек осы оқиғадан кейін суға бара бастадым. Одан кейін жүзу барлығы жақсы қолымнан келіп жатқаннан кейін кәсіби түрде барып осы былай айтқанда кәсіби карьерамды бастадым десем де болады. Кәсіби мансабын бастадым дейсіз ғой, иә? Енді сол бір орын алған оқиғадан кейін өміріңіз енді күрт өзгергені сөзсіз ғой. Бірақ сіз айтып тұрсыз, осыған дейін де мен су спортына қызыққан едім деп, жалпы қандай бір қиындықтар туындады? Яғни сол бір жайттан кейін. Так, өзіңізге қаншалықты қиын болды? Иә, жүзуге байланысты, жүзуге байланысты. Жүзуге байланысты, енді әрине жүзу бір қол бір аяқпен жүзу шамалы бөлектеу. Өзінің техникасы бар, бөлек үйрену керек. Бөлек подход керек деген сияқты. Қанша уақытта алды шамамен осы қайтадан икемдену үшін? Кәсіби түрде жүзіп үйрену үшін шамамен бір айдай дайындалдық. Бір айдан кейін осылай уже жүзуді ретке қойып, кәсіби түрде уже уақытқа дайындалып, жарысқа дайындалып, жарысқа барған болатын. Енді мынадай бір сұрақ, неге дәл осы Бурабай көлін таңдап мақсат тұттыңыз? Мысалы елімізде енді көлдер көп қой. Бурабай көлі біріншіден әдемі, екіншіден табиғаты барлығы керемет жер, екіншіден Гиннес рекордын орнату мақсатында жүзіп өттім Бурабай көлін. Гиннес рекордын орнатқан жағдайда бұл барлық осы жүзіп өткенім рекордтар кітабына енетін болады. Рекордтар кітабында барлық әлем біздің Бурабайымызды көреді. Ол жерде әлеуметтік желілері бар, рекордтар кітабының кітабы бар, тағысын тағы. Демек, сіз бір оқпен екі қоянды атқыңыз келді ғой, иә? Біздің еліміздің құмса табиғатын барша әлемге таныстыру, сондай ақ өзіңіздің де алға қойған мақсатыңызды орындау, иә? Иә, дәл солай. Иә, шынымен енді Бурабай көлінде жүзіп бара жатып, мына әсем табиғатты көрген кезде бір шаршауыңызды ұмытып кететіндей бір әсер қалдыратын шығар. Иә. Таулар көрінеді енді әдемі. Енді жалпы мына мақсат қою бір бөлек, бірақ мақсаттың жолында бірден қалай айтсақ болады, сіз өзіңізбен бір іштей бір жарыстыңыз деп айтсақ болады ғой. Осы жарыс алаңына шыққан кезде бір қандай қиындықтар туындады? Бір ортасына келген кезде бәлкім тоқтай салам ба деген сияқты бір ойлар болды ма? Қаншалықты бұл белес сізге оңай не қиын болды? Так, қатты қиын болды деп айтпаймын. Барлығы ойдағыдай. Тек жаңағы картамен өлшеп қарағанда 2 шақырым болған. 2 шақырым? 2 шақырым болған картамен өлшеп қарағанда. Негізінде 2,5 шақырым болып шықты. 2,5 шақырым. Сондай ғана ерекшелігі бар. Қатты қиын болды деп айтпаймын. Бірақ сіз жүзіп бара жатқан кезде жаныңызда көмекшілер, өзге азаматтар болды ма негізі? Жанымда тренерім болды. Бапкеріңіз болды, иә? Бапкерім, аха. Ол кісі бірге қасыңызда қайықпен келе жатты ма?
Жоқ, жүзіп жүрді жанында. Бірге жүзіп жүрді ме? Бірге жүзіп жүрді. Демек, ол кісі бірге, сіз бағындырған белесі бірге бағындырған екен. Демек, осы бастан бастап, сізге осы былай шатқан кезде жүзудің түрлі әдістерін үйреткен бапкеріңіз қасыңызда осы межені бағындыруға көмектесті. Енді Гиннес рекордтар кітабы деп айтып жатырсыз. Бұл енді бірден емін-еркін мөрі басыла салатын, тез орындай қоятын дүние емес қой. Жалпы осы нақты Гиннес рекордтар кітабына ендік, біз әлем бойынша алғашқымыз деген құжатталу үшін қандай қиындықтар бар? Бұның әрі қарай осы уақытқа дейін болмаған оқиғаны біз тіркеу үшін не істеуіміз керек? Так, Гиннес рекордтарына бұл рекордты бекіту үшін рекордтар жаңағы ол жерден өкілі дейді ғой. Өкілін шақыру керек. Сіздер бірінші өтініш тастайсыздар ма? Біз бағындырып не? Өтініш тастаймыз. Өтініштің өзі ақылы. Одан кейін өкілін шақыру керек. Өкілі өзі келіп, қарап осы рекордты бекітіп, жаңағы сертификатын табыстайды. Әрине, бұның барлығы финанстық қалайтыса болады. Бұның айтқан кезде бәрі қаражатқа кеп тіреледі, иә? Қаражатқа кеп тіреледі. Қанша нақты айтып кетіңізші? Сомасы қанша? Шамамен 2 миллион теңгедей. 2 миллион теңгедей? Иә. Енді бізді көріп отырған қанша көрермендер бар? Енді байбаған азаматтар бар. Мен ойымша 2 миллион теңге деген енді біздің еліміздегі көптеген жомарт жандар үшін аса бір қатты мәселе тудырмауы тиіс. Одан кейін барып, жаңағы Гиннес рекордтар кітабына енгізетін ресми өкілдер келу керек дедіңіз. Сіз ол кезде тек бейне нұсқа жеткілікті ме, әлде тағы бір жүзіп өтуіңіз керек бола ма? Тағы да жүзіп өту керек болады. Жүзіп өтесіз. Олар өздері, иә, өкілдері келіп, сол жүзіп өткенді қарап, тексеріп, сол жерде бекітетін болады рекордты. Демек, сол кезде қаражат табылса, ресми өкіл келіп, нақты тіркесе болды. Гиннес рекордтар кітабына біз енеміз деген сөз ғой, иә? Иә. Yeah. That's all. Тамаша. Енді Ақназар, біз сізге енді шын жүрегімізден алғысымызды білдіргіміз келеді. Қаншама бізді көріп отырған жасөспірім азаматтарға, жалпы өзіңіздің замандастарыңызға шынымен бір ерекше бір мотивация сыйлап отырсыз. Енді сөздің ашығы керек, менің өзім бір жүзу спортынан кішкене бір өзім қорқынышым бар іште, өз бір қорқынышымды әлі жеңе алмай жүрмін. Сізбен қазір байланысқа шығып, сізбен сұхбаттасқаннан кейін бір қорқынышымды жеңіп қойғандай әсерде тұрмын. Сол себепті біз сізді көріп отырған көкжәшіктің ар жағындағы қанша көрерменге, менің ойымша, мен сияқты өзге көрермендерде дәл сондай бір ерекше әсер алды деген ойдамын. Алдағы уақытта енді бұл Гиннес рекордтар кітабына 2,5 шақырым жайлы сұраған кезде сіз бір аса қатты қиналмай өткеніңіз жайлы айттыңыз. Бір басқа да бағындырар белестеріңіз жайлы хабардар етсеңіз, бар болса ондай мақсаттарыңыз. Иә, әлі де жоспарда бар. Қанша шақырымды бағындыру? Аха. Келесі мақсатым ол Арал теңізін жүзіп өту. Арал теңізін жүзіп өту. Арал теңізін және болашақта барлық Қазақстандағы көлдерді жүзіп өту. Тамаша. Ақназар, мақсатыңыз орындалсын. Биік белестерді бағындыра беріңіз. Сізге шын жүрегімізден алғысымызды білдіреміз. Әрдайым арманыңыз асқақ болсын. Көп рахмет. Рахмет сіздерге. Күніңіз сәтті, таңыз берекелі болсын. Сау болыңыздар. Алғыс білдіреміз.